ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, бақытжан алейкумассалам. Сағынтаев. Мен әдейі осы сұрақты қою үшін наурызбай ауданына келіп отырмын. Менде алтын орда мәселесі. Мен өзім облыста тұрамын, қалада жұмыс істеймін. Күніне 2 сағат былай жүремін, 2 сағат обратно жүремін. Сонда ойлаңыз өзіңіз, күніне 4 сағат мен өмірім жолдың үстінде өтеді. Сол жерде мен денсаулығым да қалып жатыр, нервтарым да қалып жатыр. Енді, конечно, мен білемін, сіздер мысалы важный адамдар өткен кезде жолдың бәрі пустой болып тұрады да. А біз сияқты простой народқа сол жерде страдаем. Сол жерде күнде өміріміздің 4 сағатын өткізіп сол жерде отырамыз да. Енді вы, наверное, мониторите нені соцсеттерді. Көріп отқаншаңыз қаншалықты наразы екен адамдардың. Сол үшін, пожалуйста, решите вопрос, шаршатты уже мына жақ. Рахмет сауалыңызға. Бауырым, ол бәрімізді шаршатты Алтын Орданың развязкасы, шынын айту керек. Осы мен қалаға келгелі бері естіп келе жатырмын, Алтын Орда қашан шешіледі. Мына инстаграмға бір істелген жұмыстарды көрсетсең, комментарийдің ішіне обязательно шығады, Алтын Орда қашан шешіледі деп. Өкінішке орай, Алтын Орда қалаға жатпайды ол развязка. Алматы облысының жері. Мен де өзім сияқты, бауырым, мен де сол айқайдың үстінде жүрмін, қашан, қашан, қашан деп. Жұмысын жасап отырған министрліктің құзыретінде. Министрлік өзін подрядчик алған. Ақшасы жеткілікті. Бірақ мынау подрядчиктің жұмысы күші жетпейді ма, басқасы ма, берген ақшаны игермейді. Сол ырдың-дырдыңменен әлі келе жатырмыз. Өткенде премьер-министр мырза келді. Тағы көтердік біз. Алматылықтар үшін мына қалаға кіріп шығу, егер де Алтын Орданың тезірек бітетін болса, онда бір мәселені шештік деп есептейміз. Қаскелеңнен кеткен жолдағы пробканың бәрін тоқтайды, жояды, кішкене халықтың наразылығын тоқтатамыз. Сонша жылдан бері енді сонда наразылықпен келе жатырмыз, енді ақша бар, бәрі бар, неге бітпейтін шаруа деп. Енді министр мырза сөзінде айтып өтті, жылдың соңында бітіреміз енді деп. Енді сонша жыл күттік, 40-ын күткенде тағы біреуінде күтейік. Сауырлықтан тұрмыз. Мен де осыған ынталымын тезірек біткеніне.